қазір вебинарды бастайық. Менің атым Күмісбекова Айгүл Оралханқызы. Бүгін 17-ші қыркүйек 2021 жылы. Бүгінгі вебинардың тақырыбы, жалпы тақырыбы экокомпания туралы жалпы мазмұны, оның сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңыз, қайда бара жатырмыз, не үшін, не болып жатыр деген сияқты сондай сұрақтар. Мүмкін біреуге түсінікті болатын шығар, мен соны түсіндіре кетейін. Жалпы экокомпаниямыздың мақсаты не үшін керек, біз қайда бара жатырмыз деген, қандай проектілер бар деген осы шартта бізде вебинар бүгінгі тақырыбымыз солай болады. Негізі өздеріңіз білесіздер, біз 2019 жылдан бастап мұны уже 3 жылдай болып қалды. Бұл компанияны біз жүргізіп жатырмыз. Біздің қоғамымызда, қауымызда өсіп жатыр күннен күнге. Біздің басты мақсатымыз век деген монетамызды таныстыру және қалай жұмыс істейді екен, мақсаты неде екен, соны танып және қазіргі таңда мүмкіндігінше осы жақсы бағада болғанда өзімізге табыс ретінде немесе өзімізге бұл монетаны жалпы өзімізге қалыптасып және өзіміздің кошелегімізге салса деген және құрса деген сондай мақсатта. Қазіргі таңда өте жақсы мүмкіндік бар, сол мүмкіндікті өткізіп алмайық деп барлық мүмкіндіктерді алып қолдану керек. Мұны қарап отырсаңыз, бүгінгі күнімізде 3 жылдай болды компанияның жұмыс істеп жатқанымыз. Егер де біз жалпы дүниежүзілік несін алатын болсақ, картаның бойынша болатын болсақ, қаншама бізде шетелдегі осы век компанияны білетіндей және қолданып жүретін және сенімдері бар елдердің ішіндегі қолданыста болып жатыр. Мұны қарап тұрсаңыздар, бірнеше мемлекеттер, оның ішінде Қазақстан, Өзбекстан, Қырғыз, Моңғолия, Кореяда, Филиппин, Индонезия, Вьетнам және еуропалық жағы елдерде, Греция, Армения, вот осы жерде көріп тұрсаңызда болады. Біздің қауымыз күннен күнге өсіп жатыр. Қазіргі таңда мысалы 40-ші қазан айында болатын үлкен бір мейрам болады. Сол жерге ғана біздің қазіргі қауымдағы администрация деп айтсақ, бастықтарымыз, жүргізушілер соған қарай дайындалып жатыр. Және активті түрде осы біздің Века Орд Лимитед деген компаниямыз сол жерде платиновый спонсор ретінде өзінің жақсы жағынан көрсетіп таныстыруда. Біз кішкентай қауым болғанның өзінде де күннен күнге біздің мақсатымыз осы Век деген Век валюта және Райра деген валютаны таныстыру. Өздеріңіз білетіндей, бізде криптовалюта индустрияда 3000-нан бастап бізде криптовалюта бар. Соның ішіндегі ең бастапқысы, өздеріңіз білесіздер, биткоин, соның екінші таңда эфириум бар, болып тұр. Содан кейін ағырай басқа валюталар өзі кетіп бара жатыр. Біздің осы қауымдың ішінде негізі ақырын болса да, кішкене болса да тайтандарды мына қауымыз өсіп жатыр, дамып келе жатыр. Себебі біздің қауымызда өзіміздің блокчейніміз бар, Coin Galaxy деген биржамыз бар. Және қазіргі таңда екі монета, бұл Веп пен Райда деген монеталар бар. Соған байланысты бірнеше жобалар бар, өздеріңіз білетін шығарсыздар. Және қолданып жатқан шығарсыздар. Бізде сол программаның ішінде сондай белсенді қатысып, пассивті немесе активті түрде қолданыста жүріп
өз еркімен бұл монетаны алып таңдауға болады және біздің осы век компания арқылы жалпы криптовалюта индустриясымен танысуға болады. Үлкен-үлкен, былай айтқанда, мектеп. Қазіргі соңғы кезде, қазір қарап тұрсаңыз, соңғы вебинарда век компаниясының мектебі ашылып жатыр. IBS деген мектебінде, сонда жаңағы жалпы биржа туралы, жалпы жаңағы рухани даму бойынша қандай да болсын сабақтар беріліп, сол адамның негізі ақшадан басқан рухани жағынан дамуы керек екендігін көрсетіп, сол жерде мектепті жалғастырып жатыр. Негізі біздің ветка компаниясының мақсаты үлкен-үлкен, өздеріңіз басында біз презентация айтып жатқан кезде, үлкен-үлкен экосистема бизнесін құрастыру, яғни платформа құрастыру, ол пазл маркет. Біздің ең бастапқы мақсатымыз осы. Пазл маркетте бұл мына жерде жеке кәсіпкерлер және жеке тұлғалар десек, осы платформада өзінің тауарларын немесе жағы ұсыныстарын беріп, сол жерде алмасу ретінде біздің век деген монетамыз ақша айырбастау ретінде жүріп отырады. Ең басты мақсатымыз осы. Сондықтан да сол платформаға кіру үшін және белсенді активті табыс табу үшін немесе товарды ұсыну үшін қолымызда бір былай айтқандай айналыста жүретін ақша керек. Сол ақшаның бірі, соның ақшаның бізде. Егер де біз, мысалы, Қазақстанда болатын болса, бізде ақша айналымы теңге болатын болса, шетелде немесе елдермен аралықта жүретін ақша байланысы доллар болатын болса, басқа, мысалы, мемлекетте, ресей мемлекетте рубль болатын болса, ал біздің осы жерде экосистеманың ішіндегі айналыста жүретін ақшамыз бұл бет деген монета болады екен. Сондықтан да қазіргі таңда биржада өте сондай жақсы бағамен жағы алып, өзіміздің кошелегімізді сақтаған өте қазір ыңғайлы мүмкіндік болып отыр. Одан кейін екінші мақсатымыз үлкен экосистеманы құру. Яғни сол жерде жаңағы таза ақша болып, таза айырбастау деген сияқты жағы сондай мүмкіндіктерді ашып отыр. Және бұл экосистема арқылы бүкіл әлемдегі елдерді қосып, арасындағы қазіргі таңда, мына бірнеше жылдың ішінде жоспарында біз осы век монетасын алып, яғни пассивті немесе активті түрінде осы монетаны алуға болады. Осы айтқанда приобретение, біз сатып алсақ та, биржадан сатып алсақ та болады. Қазір үлкен-үлкен мүмкіндік беріп отыр. Және де осы жоспар бойынша, өздеріңіз білесіздер, Искандер Хасановтың 15 жылға құрылған жоспарында бірінші 3-4 жылдың іші бұл жағы баунти программалар, яғни барлық монетаны тарату арқылы қалай таратылады, ол жағы MLM системаны жүйесін қолданып, яғни бір адамның атынан екінші адамға айту арқылы, рефералдық бонус арқылы, сол осы век туралы айтқаннан кейін жаңағы компания ақы түрінде немесе сый ретінде век монетасын сыйға беріп, осы арқылы тарату, немесе бонус арқылы, немесе промо акциялары осы арқылы таратумен айналысуда. Өздеріңіз білесіздер, басында 2019 жылдың 2021 жылға дейін 5 миллионға дейін ақша век монетасы таратылған болатын. Ал енді 21 жылдың ішінде
негізі 27 жылға дейін 3,5 миллионға дейін ек монетасын тарату мақсат болатын. Соның өзінде де сол жоспарды біз орындастадық. Біз әлі жағы 22 жылға дейін келмесек те 3,5 миллионға дейін бұл монета табылды және таратылып жатыр. Күннен күнге таратылып жатыр. Мен жағын айтып отырым, біздің айырбастау жүйемізде айырбастау монетасы бұл WebCoin Pay деген, яғни қысқа түрінде WEC монетасы болады. Осындай мақсатта. Және бұл WEC монетасында, WEC монетаны біз қай жерде CoinGalaxy деген биржамызда, немесе ол өзіміздің ішкі биржамыз, ал тағы да басқа 4 деген сыртқы биржалар бар. Онымен де сатып алуға болады. Күннен күнге осылай өзімізді таныстырып, үлкен крипто қоғамымызға ақырын болса да, тәкелік болса да, біз өзімізді көрсетіп, өсіп келе жатқанды жағы жоспар алып отырмыз. Енді тағы да айтқандай, ең басты мақсатымыз жағы және қандай жетістікке жеткен осы соңғы 3 жылдың ішінде, бұл жағы үлкен сондай бизнес қоғамды құру, крипто қоғамда екіншіден оны кеп көбейту, айтқанда масштабировать дейді. Және осы блокчейн технологиясын көбінесе жағы қолданыста болу, яғни онымен танысу, оның ішіндегі ішкі жүйелермен танысу, қалай жұмыс істейтін, жұмыс істейді екен, сонымен осындай көп проектілер бізде жобада ашу болу мақсаты. Так, одан кейін бұл монетаны жаңағы қоғамға деген таныстыру және продвигать қошасында жалғастыру немесе көрсету деген сияқты. Осы елімізде арамызда көбірек білсін деп сол мақсат, ең басты мақсатымыз осы қазіргі таңда болып отыр. Енді бізде соңғы осы бір жылдың ішінде болған жетістіктер, бұл бірінші өзіміздің блокчейніміз бар, және комиссия транзакция ішіндегісі комиссия транзакциялар комиссиясы аз немесе жоқ десе болады. Одан кейін арамыздағы жүрген WEC монета мен RIDA токенді пайда болу. Одан кейін осы жаңа айтып отырған сыртқы биржалар, ол мысалы мына P2P, WhiteWit, VTS Alpha, CoinGalaxy, осы бізді биржаға таныстырып, кеңейтіп, және жаңа товар айналысын жасау, айналуын жасау. Так, өзіміздің крипто биржамызда ашу CoinGalaxy. Так, WEC экономики деген несі, наш системасын, жүйесін ашу. Тағы да бірнеше проектларды жоба бойынша ашу. Мен қазір осы проектларды көрсетейін. Так. Бізде қандай проектлар бар? Қарап отырса, бізде осы соңғы 3 жылдың ішінде қандай проектлар ашылды? Бұны қараңыздар. Мынадай жобалар бар. Golden Radio деген бар. Веб-профит деген бар. Мысалы, Golden Radio өте күшті, сондай золотой сечение дейді қазақшасы, алтын сәт қима. Осы Golden Radio-да үлкен табыс, әрбір монетаға қойылған несі бар, өзінің депозитінің табысы бар. 40%-ға дейін табатын пайызы, несі пайдасы бар. Веб-профитте ол да жерде бинарлық маркетинг ретінде көрсетілген. Бүгінгі таңда бұл жаңартылған веб-токен профит болып есептеледі. Чеклер деген бар, ол CoinGalaxy деген жобамыз, ол биржамыз, оның жеке жағы жоба.
Your profit болып деген, өзі біз осы 21-ші жылы, жақсы декабр 20-шы жылдың 90 айынан бастап, осы profit болып деген жобамыз өте күшті керемет жүріп отырған еді. Сол жердегі барлық табысы күніне кешке, күніне жағы 1%-дан беретінде, үлкен табыс ретінде тапқан болатынбыз. Одан кейін криптоакселератор бұл өте керемет жоба болады. 1090 деген жобамыз өте күшті, соның ішіне век авто деген. Бұл жерде әрбір программада, әрбір жобада өзінің векті қосымша табуға болады, және жинауға болатын проектілер болып есептеледі. Призм векторда сол призм деген қоғаммен екі жағынан қосылып жасалған проект ол призм вектор. Осындай бізде жобалар ашылып жатыр, жаңарып жатыр. Сондықтан да өздеріңіз білесіздер, өздеріңіз сол жобада қатысып жүрген мүшелер болып біз осы проектіларды көрсетіп, және басқа жаңадан келген адамдарға айтып жаңартып жатырмыз. Соның ішінде ең күшті біздің проектілердің ішінде топ, енді былай айтқанда бәрі де күшті проектілер. Егер де тек қана соның ішіндегі жалпы құндылығын біз ізденіп түсінетін болсақ, әрбір проектінің өзі керемет, себебі басқа жобаларға байланысты, мысалы басқа компанияларының ұсынатын программадан өте ерекше. Себебі әрбір проектінің ішінде өзінің стейкинг деген бар, яғни қосымша табысы бар монетамен пайда жағы өзіміз бір жағынан бинар ретінде кездесетін болсақ, екінші мына тапқан табысымызды бұны стейкингге қоя аламыз. Бұл кәдімгідей былай айтқанда бір проектінің ішінде тағы да бір қосымша табыс табатындай жағы ұсыныс беріп, және тиімді жағынан көруге болады. Енді не айтайын, бұл века деген біздің компаниямыз өте керемет. Қазіргі таңда блокчейн 2-ге қазір дайындалып жатырмыз. Үлкен-үлкен өзгерістер болады, үлкен-үлкен қозғалыстар болады. Сондықтан да айтарым, бұл негізі Coin Galaxy деген немесе век монетасын, райда монетасының сондай қазіргі тиімді бағамен сатып алып, қол ретінде сақтап және көбейтуді мен ұсынып отырмын. Себебі ол бағасы өседі, 2022 жыл бар, 2023 жыл бар. Яғни инвестор ретінде стратегияны бірнеше жылға жағы өзіміздің іштегі инвестор ретінде тәрбиелеу керек, тәрбиелеп жаңағы үмітін үзбей, күнделікті қандай мүмкіндіктер бар осы біздің компаниядағы, соған үйреніп және өзгерістегі болған жағы осы компаниямен бірге жүріп қалмай оқып білім алуды мен ұсынып отырмын. Біздің осы қоғамда кішкене болса да бір тежеулер пайда болды, бірақ ол уақытша, себебі біз үлкен сондай керемет неге жобаларға, яғни блокчейнға дайындалып жатыр, және барлық күші, барлық зейіні сол жаққа ғана күш басып отыр. Біз болсақ өзіміздегі Қазақстанда мүмкіндігінше век валютасын алып жатырмыз. Қазір тиімді курс, өте керемет курс. Сондықтан да бұл келешекте өседі, бұған күмән жоқ. Және 20 жаңағы Искандердің, Хасановтың берген 15 жылға берген программасы әлі де алда болып отыр. Себебі тек қана біз 3 жыл ғана өтіп жатырмыз, ол жобада кәдімгідей барлық несі, қалай десе, кезеңі жазылған да, және не ретінде
ақ қағазын ретінде барлық жоспары жазылған. Қалай қалай болатын. Енді келешекте өзім не болатындай осы баунти программалар жабылады, немесе басқаға ауысатын мүмкіндік жоқ. Себебі біздің платформамыз басқа неге ұсынылады және үлкен биржаға шығады және бұл грек валютаның былай айтқанда MLM несі ақырын тәжірибе және бұл жобаларға кіру неткен насихана өкініп қалмайық деген сияқты мүмкіндігінше векті қолданып және осы программаны қолданып шақырып пайда салуға табыс алуға қолымызға алып және сенімді білдіріп бір қадамдар жасауға мен шақырып отырмын. Сондықтан да осы жол жағы века work limited-пен кішкене таныстырып жаңадан жаңартып деген сияқты соны айтқым келіп отырды. Қандай күнде қандай сұрақтар бар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, мен мүмкіндігінше жауап беремін. Не болып жатқан, қалай болып жатқан, менің көзім қарасы бойынша сізге қандай сұрақтар болса қойыңыздар. Так. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Міне осы жерде қарап отырсақ, міне жобасы жазылған. ВТП-нің веб токен профит пей 21 февраль күні 2019 жылы іске басқан. Өзінің блокчейні ретінде, блокчейні өзі эфириумның несінде платформасында бастап тіркелгені бар. Сондағы бірінші бағасы, ең бастағы ICO-дың бірінші бастаған бағасы 0.3, яғни 3 центпен бастаған екен. 21 мартта 2020 жылы өзінің жеке блокчейніне көшіп, нөлевая комиссия, комиссиясы жоқ, транзакциясы өте кішкентай, сондай RS 20-ға көшкен болатын. Сонан кейін барып, мына веб деген монетасы пайда болып, оның эмиссиясы 21 миллионға дейін жетіп отыр, 21 миллионға дейін бекітілген, және бұл 2034 жылға дейін жаңағы жасалынған 15 жылдық жоспары. Дорожная карта дейді. Сонан кейін тағы да райда, токен райда өзінің крон деген блокчейннің платформасында жасалған. Оның эмиссиясы 100 миллион токенге дейін. Және оның несі шығаруы 2020 жылы неге іске пайда болған. Үні осындай жалпы біздің осы егер де цифр түрінде көрсетсек, осындай жағы отчет беріп отырмыз, есептеу беріп отырмыз да жалпы не болып жатқанын көрсетіп. Сондықтан да қазір өте жақсы уақыт, кішкентай бағамен беттің бағасы қазір өте тиімді болып отыр, сондықтан да алғаныңыздар. Бұл өте жақсы мүмкіндік. Жаңағы айтып отырған баунти программалары тоқтап қалып басқа жаққа ауысады. Ал енді сол пазл маркетте қандай ақша айналыста жүретіндей бізде өзімізде қалтамызда сол жаңағы ақша айналатындай не болу керек та, өзімізде век монетамыз болу керек. Сонда біз былай қарағанда кішігірім бір банкир ретінде санауға болсында өзіңізді қалтаңызда осы век валютасы болып тұрса кішілікте бұл артық болмас деп ойлаймын. Сондықтан да мүмкіндігінше кішкентай сондай
Қазақстанда бір елу теңге ма сондай сол бағада болып отыр. Алсаңыздар, ертең 22-ші жылы, 23-ші жылы программада қолданыста сұраныс болады. Онда осы уақытта монетасын өсіп, бізге табыс, үлкен табысқа шығуға болады. Бұл үлкен мүмкіндік, шығарылмасын өткізіп алмаңыздар. Бізде тағы да 10-90 деген күшті программамыз бар. Криптоакселератор деген ол уже өзінің жобасында айтқанда бүтінге дайын болып отыр да. Барлық қолған ішіне салынған жобасы, яғни оның бектің несі, қалай десем, оның ішіне қойған бектің саны азайды деп қарсы болады. Сол азайса, яғни оның шығару, даму азайса, бұл проектін өзі тежей бастайды деген сөз. Қазір біз стратегиямызды алсаңыздар, яғни біз не істейміз? Біз осы бек валютасын көбірек өзімізге кішкентай бағамен алып алсақ, жинасақ, сақтасақ, және көбейтсек деген сол стратегиямыз алға болады. Енді сұрақтарыңыз бар жоқ болса, онда қоштау болыңыздар. Барлық жобаларды зерттеп, мүмкіндікті өткізіп алмай, бәріміз табысты болайық. Қоштау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болмаса, кездескенше.